Халықаралық Аль-Джазира телекомпаниясы қазақстандық медиа мамандармен ынтымақтастықты арттыруға мүдделі. Бұл жайлы 150-ден астам елде хабар тарататын медиа компанияның бас директоры мәлімдеді. Астанада өтіп жатқан Аль-Джазира апталығы шарасында дәріс оқыған маман шағын телеарнаның әлемдік медиа алпауытқа айналу жолынан сыр шертті. Апта бойы журналистер мен студенттер әскери қақтығыс пен табиғи апат жағдайында хабар тарату және дата журналистика бойынша шеберлік сабақтарына қатысып тәжірибе алмасып жатыр. We learn from the students. Бізде студенттерден, оқытушылардан Дохада көріп білмеген дүниелерімізді үйреніп жатырмыз. Сондай-ақ осы ынтымақтастығымызды бұдан да үлкен әріптестікке айналдыра алатынымызға сенімдімін. Мысалы, алда Қазақстанда оқиғалар жайлы материалдар жасап, Қазақстан туралы фильмдер түсіруге болады. Оған қоса Дохадағы Аль-Джазира институтына, не жаңалықтар бөліміне сіздердің медиа мамандарыңыз келіп, тәжірибе алмасып, біліктілігін арттыра алады. Меніңше, бұл біз үшін, яғни халықаралық журналистика мектебінің студенттері үшін үлкен мүмкіндік болып табылады. Біз топтарға бөлініп, түрлі курстады менгеріп жүрміз. Аль-Джазира редакторлары қолданатын веб-сайт конструкторларды, одан кейін оқырманның назарын қалай аудару әдістерін, мәтінді қалай пішімдеу керектігін түсіндіріп жатыр. Және осы сторителлинг тренингі бұл пәннен, яғни қорытынды емтиханды жазуда маған қатты көмектеседі деген ойдамын.